оқушылардың қызығушылығын оятып, шығармашылық қабілетін дамытуда, белсенділігін артырып, қиялын ұштауда үйірме жұмыстарының алар орны бір төбе. Сол себепті де әр білім ошағында мұндай сыныптан тыс жұмыстар дұрыс жолға қойылған. Барлық мектепте бар десек те, ондағы үйірмелер бір-бірінен санымен әрі түрінен өзгешеленеді. Мәселен, Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде үйірменің 15 түрі жұмыс жасайды. Аптаның сәрсенбі мен сенбі күндері 500-ден аса оқушы өзінің көңілі қалаған үйірмесіне бара алады. Яғни, ертең отанымыздың әр саласының тұтқасын ұстар азаматтар бүгін бірі тіл байлығын арттыру мақсатында дебатқа қатысып жатса, енді бірі техниканың тілін жетік білгендіктен робот құрастырумен шұғылданып жүр. В нашем кружке мы занимаемся изучением дебатного искусства. На самом деле оно разностороннее и очень полезно для всех представителей, какую бы профессию будущую не выбрали наши школьники. Потому что все-таки уметь разговаривать в любом обществе с любым населением – это довольно-таки положительное качество. А плюс обработка большого количества информации позволяет студентам лучше осваиваться в этом деле и готовит их к будущей тяжелой жизни. Меня Нуржат Сагин Даутпиула, актерлік және режиссерлік шеберлік үйірмесінің жетекшісімін. Бұл үйірменің оқушыларға берері көп. Бұл үйірмеге қатысқан оқушылар актерлік өнерге деген қызығушылық артады, және өз бетінше материалдар жинақтап, кино түсіруге дағдыланады. Өткізіп жатқан үйірмем көшбасшылық үйірмесі деп аталады. Көшбасшылық үйірмесі әрбір оқушының өз бойынан табылатын көшбасшылық қасиетін тудыратын бір үйірмелердің бірі. Здравствуйте, меня зовут Ишанкул Ашерзад, я преподаватель по брейкдансу. Цель брейкданса – развить в детях танцевальность, музыкальность, чтобы дети были заняты спортом, поменьше времени проводили на улицах и хорошо проводили время.
мектеп қабырғасында жүріп, уақыттарын ұтымды ұйымдастыра білген шәкірттерге алған білімдері де, үйренген өнерлері де өмір жолдарында пайдаға жарары сөзсіз.